Здравствуйте, какой вам кофе? Черный американо буду. Меруерт Зульпанова Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау университетінің 3-ші курс студенті. Ол жоғары оқу орнының қабырғасында өз кофеханасын ашқан. Жобаға 2 миллион теңгеден астам қаражат бөлінген. Бүгінде кәсіп ашуға қажет барлық техника сатып алынып, құжаттары дайындалды. Это будет место коворкинга. Бұл жерде студенттер кофе ішу барысында әңгімелесіп ойларын ортаға салады. Алдағы уақытта университеттің басқа да нысандарында осындай кафехана ашуды жоспарлап отырмыз. Мұндағы баға да көңілге қонымды. Студенттердің қалтасы көтеретіндей етіп істедік. Мұндай стартап жобаларын студенттер ғана емес, оқытушылар да аша алады. Арман Хабдулин Көкшетау қаласында жұмыс істейтін 20 медиатордың бірі. Университет қабырғасында медиация мектебін ашқысы келгеніне 10 жылдан асқан. Алайда бұл жоба былтыр ғана жүзеге асыпты. Бұл орталық медиация және заң клиникасының оқу-өндірістік зертханасы деп аталады. Мұнда біз көмек сұрап келген адамдарға құқықтық қолдау көрсетеміз. Мақсатымыз тұлғаралық қақтығыстарды реттеу. Әсіресе студенттердің арасында мұндай жағдай жиі кездесіп жатады. Мы знаем, что Акмолинская область. Ақмола облысы туристік аймақ. Қазіргі уақытта біздің университеттің студенттері туризм, қонақ үй, мейрамхана іс сынды факультеттерде білім алады. Қаржылай көмек болса, білім алушылардың бизнес идеяларын іске асырғымыз келеді. Мұндай стартап жобалар осымен 3 жыл қатарынан жүзеге асып жатыр. Бүгінде университетте 4 жоба жұмыс істеп тұр. Оған жыл сайын 8 миллион теңге бөлінеді. Алдағы уақытта тағы да 5 студенттің бастамасына қолдау көрсету жоспарланған. Омсындық Наурызбаева, Айгерім Бегенова, Әлшер Шакубаев, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат.